Рамазан айы оразасы. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алла тағала Құранда айтты: имандылар, сіздерге ораза ұстау парыз, сіздерден бұрын болғандарға парыз болғандай, тақуа болуларыңыз үшін ораза ұстау мен Алла үшін, мен Алла сол үшін жарылқаушымын. Мен Алла үшін адамдар нәпсілерін тыйып тағамданбайды. Пайғамбарымыз айтқан: ораза сабыр мектебі, ораза қорғаныс. Ораза ұстаған кезде де өтірік айтып, ісі де жалған болса, ол оразамын деп аш жүргені Алла үшін керек емес. Оразаны ашқанда құрма мен ауыз ашу абзал, өйткені ол Алланың берген нығметі. Ал егер құрма жоқ болса, су мен оразаны ашу керек, өйткені ол тазартады. Ораза ұстаушы ешқандай жанжал, ұрысқа кірмейді. Егер ондай кездессе, ол мен оразамын дейді. Ораза ұстаушы екі қайта қуанады. Алла тағаланың бұйырғанын орындап, жаратушының ризалығына бөленгенін сезіп, және де ауыз ашарында адал дәмін татқанда. Рамазан айында шын ықыласымен ораза ұстағандардың күнәлары кешіріледі. Рамазан айында шын ықыласымен намаз оқығандардың күнәлары кешіріледі. Рамазан айы келгенде жәннаттың есіктері ашылып, жаһаннамның есіктері жабылады. Ал жындар байланып тоқтатылады. Шақыру бар ғой, жақсылық тілеген тезірек жетіс, жамандық тілеген тоқта. Алла бізді оттан құтқарады. Рамазанның әр түнінде Алланың рахымына бөлінудеміз. Ауыз бекітетін уақытты өткізіп алмаңыздар. Ол уақыт қасиетті. Ең дұрысы, ауыз ашар уақыты кіргенде асығып оразаны ашу. Оразасын ашқан соң пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам осыны айтатын: Алла, оразамды саған арнадым, сенің ризығыңмен оразамды аштым. Ораза ұстау мұсылманның ең шарапатты парыздарының бірі. Әр жылы 12 айда бір келетін оразаның 30 күнінде ауыз бекітіп, мұсылмандар жаратушы Аллаға құлшылық етеді. Ораза адамның жанының шипасы, және рахымдылық пен сабырды үйретеді. Ораза уақытында қысқа заманға болса да адамдар тең болады. Бай болсын, кедей болсын, өйткені бәрінің бірдей қарны аш болып, әрдайым тоқ болған адам әрқашан аш болған кедейдің мұқтажын түсініп, рахым ашылады. Тіпті бұл дүниеде көрер оразаның көп пайдаларының бірі ол дененің шипасы. Қасиетке толған Рамазан айы Аллаға құлшылық етіп, тәубаға келіп, Құдайдан күнәлар үшін кешірім сұрайтын сәтті уақыты. Сол қымбат уақытты Алланың ризалығы үшін ізгі істерге қаржылау керек. Оразаның міндеттері: ниет іштен немесе дауыстап, ауыз бекіткенше дейін айтылады. Ең жақсысы ертеңіне ораза ұстау үшін ертерек түннен ниет ету. Ниет: Рамазан айында Алланың ризалығы үшін таңнан кешке дейін ораза ұстауға ниет еттім. Ауыз бекіткеннен ауыз ашқанша дейін тағам немесе сусын ішпеу. Ауыз бекіткеннен ауыз ашқанға дейін жыныс қатынаста болмау. Оразаның уақыты: біздің елімізде, Қазақстанда кең жайылған Алланың сөзіне, Құранға және пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның сүннет жолына қарсы болатын әдет бар. Ол оразаның ұстау уақытын созу. Құранда жазылған: жеңіздер және ішіңіздер таң баян етіп, ақ жіптен қара жіптің түсі айырылғанша дейін. Осы сөздерден түсінгеніміз, ауыз бекітетін уақыты түн емес, ол таң атарда, аспан қарадан көк түске айналарда. Ауыз ашар уақыты ифтар, күннің көзі ұясына батқаннан кейін қызыл шапақ тарағанын күткен дұрыс емес. Өйткені қызыл шапақ түгелдей түнде ғана тарайды. Мысалы, қыстың айларында Қазақстанның солтүстігінде таң шамасы сағат 8-ден кейін атады. Ал күннің батуы 17 сағаттың маңайында. Яғни ораза ұстайтын тәулік мерзімі шамасы 9 сағат. Демек, ораза ұстаушы адам Алланың ризалығы үшін тек түскі тамақты ғана ішпейді. Оразаны бұзбайды. Ораза ұстағандар ұмытшақтықпен байқамай, немесе зорлық себебімен күндізгі уақытта сусын не тағам ішсе, оразалары бұзылмайды. Пайғамбар айтты: ораза ұстағанын ұмытып, байқамастан жеп,
ішкенінің оразасы бұзылмайды. Өйткені Алла өзі оны тамақтандырды. Алла менің үмметіме өздерінің еріксіз жіберген қателік үшін күнә жазбайды. Өз еріксіз құсу және аузының ішіндегі сілекейін жұту оразаны бұзбайды. Қайта-қайта түкіру ауызды құрғатады және әдепсіздік болар. Оразаны бұзады. Әдейі сусын немесе тағам ішу, әдейі құсу, етеккір, жыныс қатынас немесе оған ұқсаған әрекеттер. Жоғары айтылғандар күндізгі уақытта болса, сол күннің оразасы бұзылады. Және Рамазан айы біткеннен соң, айттан кейін ол күн толық ораза ұсталып өтелуі керек. Бірақ та Рамазан айында күндізгі уақытта біліп тұрып, жыныс қатынасты істеген әрбір күн үшін өтелетін жазасы тоқтамастан 60 күн ораза ұстау керек, немесе 60 кедейді тамақтандыруы. Рамазан айында ерлі зайыптылардың араларындағы түн уақытындағы жыныс қатынастары күнә емес. Ауыз ашардан ауыз бекіткенше дейін шылым шегу рұқсат. Бірақ та ол қажеті жоқ, жаман әдет. Ал күндіз шылым шегу болмайды. Тіпті басқа адамның шығарған шылым түтінін жұтса, оразасы бұзылады. Рамазан айында арақ ішкен имансыздық белгісі болып танылады және зор қылмыс есептелінеді. Рамазан айында үйлену рәсімдерін өткізбеген абзал. Рамазан айында күндізгі уақытта қонақ шақыру болмайды. Өйткені күндіз дәм берген адам басқаларды күнәға батуларына себепкер танылады. Егер шақыруға реті келіп тұрса, ауызашарға шақырғаны сауапты амал. Ораза ұстамайтындар, мұсылман еместер, балағатқа толмағандар, есі ауысқандар, 87 шақырымнан асатын сапарға шыққан жолаушылар, етектір жағдайындағы әйелдер, жақында бала босанған әйелдер. Өте ауыр халіндегі аурулар. Жолаушылар сапары аяқталғанда, әйелдердің етеккірі біткенде, аурудан жазылып кеткеннен соң оразаны жалғастыру керек. Ашылып кетіп, ораза ұсталмаған күндері айттан кейін ендігі жылдың оразаға дейін ораза ұстап өтеуі қажет. Тағы айтарлық. Рамазан айында әр кеште ерлерге ең жақын мешітте тарауық намазына қатысу керек. Рамазан айының соңғы 10 түнін ұйықтамаған жақсы. Өйткені солардың біреуі қадір түн екен. Ал ол тек қана 27-ші түн екеніне дәлел жоқ. Рамазан айы айдың туғанынан басталады. Хижри есеп бойынша ай 29 немесе 30 күннен тұрады. Айдың туы нақты қашан екені бір Аллаға мәлім. Барлық кестелерді адамдар әзірлейді. Оларда қате болуы мүмкін. Дінтанушы Ислам аға. Менің каналыма жазылыңыздар. Әлі айтарым мол.